Медицина саласындағы 35 жылдық тәжірибем бар дәрігермін. Суджок терапевтпін, сексолог, ине терапевтпін, мануалды терапевтпін. Фитотерапевт деген ол шөптермен емдеу. Массаждың барлық түрлерін жасаймын. Врач-диетологпын. Түрлі халықтардың тыныс алу және суықтыру жүйелерін қолданамын. Европалық, шығыстық және халықтың медицинаның жетістіктерін пайдаланамын. Адамдар өмірлік энергияны тамақтан, махаббаттан алады. Кейбір адамдар энергияны күннен, табиғаттан да ала алады. Сүю және сүйікті болу қандай керемет. 14 жастан 70 жасқа дейін қыздар мен әйелдерге әдемі, тартымды, сексуалды, әрі қалаулы болуына көмектесе алам. Потенциалды арттыруға, либидоны көтеруге және фригидтіктен арылуға көмектесемін. Ерлі-зайыптардың арасында, ер мен әйел қарым-қатынасында, сондай-ақ мастурбациямен айналысатын адамдар сексуалдық ләззат алып, оргазмға жете алады, бірақ сексуалды энергияны жоғалтпайды. Уақыт өте келе, сіздің денеңізде махаббат энергиясы көбейеді. Бақыт, қуаныш, жылу және жайлылық сезім артады. Бұл сіздің физикалық, ақыл-ой және интеллектуалдық қабілеттеріңізді жақсартуға әкеледі. Сексуалдық энергия неғұрлым көп болса, адам соғұрлым сау болады, жас көрінеді, сымбатты және тартымды болады. Көздеріңіз жарқырап, бетіңіз ажарланып, әжімдер азая бастайды. Сіз белсенді, қуатты, көп жұмыс істейсіз, шаршамайсыз және гүлдейсіз. Сізден керемет хош иіс шығады. Уақыт өте келе армандарыңыз орындала бастайды. Махаббат энергиясын сақтау және көбейту арқылы сіз толыққанды денсаулыққа, белсенді, бақытты, ұзақ өмірге қол жеткізесіз. Осының барлығына қалай жетуге болатын толық және егжей-тегжейлі айтып беремін. Қоңырау шалыңыз. +7 771 292 57 04 телефонмен хабарлассаңыз болады. Кейде менің қолым бос болмаған кезде маған WhatsApp-қа жазсаңыз болады. Қолым босағаннан кейін сізбен міндетті ретінде хабарласам. Егер махаббаттың сексуалдық энергиясы жиі және тұрақты түрде жоғалтсаңыз, бұл энергия азайып, сарқылады және сіз әлсірейсіз, кәртие бастайсыз, аурулар келе бастайды, импотенция, фригиттілік тезірек келеді. Махаббат энергиясын азаю біртіндеп есте сақтау қабілеттеріңіз жоғала бастайды. Физикалық және ақыл-ой қабілеттеріңіз төмендейді. Нашарлайды көру, есту, сезім талыстарыңыз нашарлайды. Бас айналу мүмкін. Қан қысымыңыз көтеріледі немесе төмендейді. Ұйқыңыз бұзылуы мүмкін. Сексуалдық махаббат энергиясы азайған кезде ол тағы да депрессияға апарады. Иммунитет әлсірейді. Ашушаңдыққа да алып келеді. Созылмалы шаршау синдромда болады. Қан диабетіне де алып келуі мүмкін. Махаббат энергияңыз азая бастаса, және сирек немесе жиі жүрегіңіз соғуы мүмкін. Тахикардия, брадикардия дейді оны. Және махаббат энергия азайған кезде адам семіздікке де алып келеді. Шаш түсе бастайды, іш кебе бастайды. Ауыздан және денеден жағымсыз иістер шығады. Осының бәрі махаббат энергияның азайған симптомдары.